Елбасы жолдауында үкіметке берген тапсырма оңтүстік Қазақстан облысында орындала бастады. Сайрам ауданында осы уақытқа дейін жағдай қиын саналып келген қос мектептің мәселесі қатар шешілді. Теспе ауылында 3 ауысымда сабақ оқытып келген мектептің орнына жаңасы бой көтерді. Оған керекті 370 миллион теңгедей қаржыны аудан өз бюджетінен бөлген. Ал Айтеке би ауылындағы апатты жағдайдағы білім ғимаратына іргелес жаңасы салынды. Айтеке би ауыл тұрғындары жыл санап көбейіп, өзі көркейіп өсіп келе жатқан елді мекен. Бірақ оқушылар біраз жылдан бері мына апатты жағдайдағы мектепте оқып келді. Бір ғимараты тіптен жарамсыз болып қалған соң, оған оқушыларды кіргізбейтін де. Сынып кабинеттері бүгінгі күннің талаптарына сай емес болды. Біздің ескі мектепте химия, физика кабинеттері жоқ еді. Ол жақта тар коридорларда тар еді. Біз мына жаңа мектепке оқығанымызға қуаныштымыз. Әр пәннің өзінің кабинеттері бар. Жаңа мектепте жарық бәрі қамтамасыз етілген. Оңтүстік Қазақстан облысында бүгінгі күні 48 апатты жағдайдағы мектеп бар. Соның 25-інің орнына биыл жаңасы салынады. Олардың мәселесі шешілді деген сөз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев апатты жағдайдағы мектептерді шұғыл таяу жылдарда тез жаңа мектепке ауыстыру мәселесін айтып, оған 70 миллиард ақша бөлетіндігі айтылған болатын. Міне біз кешегі айтылған үлкен мемлекеттік бағдарламаның бүгін жүзеге асқандығының куәсі болып отырмыз. Сайрам ауданында әлі апатты жағдайдағы екі мектеп бар. Біреуінің орнына жаңа жылдан соң құрылыс басталады. Екіншісі тұрғындары көп ауылда орналасқан. Оны біз бюджетке ұсыныс бәріміз бергенбіз. Ол негізі бюджетті бірінші вариант бойынша 2016 жылы салынады деген, бірақ енді ол жаңа несі мерзімі өзгертті, ол 2015-ке қойылды. Тақшы онда мектептің жаңа проблемасы келесі жылдан бастап уже шешіледі. Мектептермен қатар ауданда әлеуметтік маңызы жоғары тағы бір нысан ашылды. Ата-аналары туберкулезбен ауыратын балаларды сауықтыру үшін санаторий үлгісіндегі балабақша 50 бүлдіршінді қабылдады. Бұл ертеден көтеріліп келген мәселе болатын. Қаржы табылып балаларды қабылдай бастағанына ата-аналары қуанышты. Әбдез Рахманұлы, Ерболат Әбішев, оңтүстік Қазақстан облысы.